Біз қазір мынау есептерінің барлығын жүргізіп жатырып, оны осы алды кеше басталды, 15-нен бастап береміз дегеннен кейін. Бір жұма 10 күннің ішінде түгілі мен барлығына жаңағы оценка дейміз ғой, бағалауын барлығын жеткіземіз. Мен сізге айтайын, қазіргі таңда кеше мен әріптестерімді айтты, орташасы 200-ден бастап, жаңағы ең 240-қа дейін. Бұл жерде ағайын түсіну керек, неге ондай? Бұл жерде екі мәселе болады. Екі мәселе. Бірінші мәселе, бұл қаражат мақсатты жұмсалуы. Біз бұл қаражатты тұрғын үйге сатып алуға, немесе сол жерге салып алуға береміз. Сондықтан сіздерден өтініп сұрайтыным, бұл қаражатты бергеннен кейін мақсатты жұмсалуы.